Облыс орталығы киелі Түркістан қаласы күн санап көркейіп келеді. Яғни қаланың тазалығы мен көгалдандыру жұмыстарына басымдық беріліп, көпшілік демалыс орындарына арналған аллеялар мен саябақтар қайта құрылымдаудан өткен. Сонымен бірге Түркістанды қауіпсіз қалаға айналдыру мақсатында жыл соңына дейін нақты уақыт режимінде тәртіпті бақылауға мүмкіндік беретін 500 бейне камера орнатылмақ. Ең бастысы, шаһар тұрғындары 2020 жылға қарай 100% табиғи газбен қамтылса, биыл қала бойынша 62 көше жөндеуден өтуде. Түркістан облысының орталығы киелі Түркістан қаласы тегі бір тарихы ортақ түрк елдерінің түп қазығы. Ал нақ осы қаланың күн сайын өсіп жетілуі еліміздің өркендеп дамуымен астасып жатыр. Мәселен, бүгінгі таңда қала көшелерін реттеп, оны талапқа сай жөндеу жұмыстары жалғасын тауып келеді. Сонымен бірге киелі шаһарда әсем аллеялар, демалыс орындары көбейді. Көше бойлары жарықтандырылып, қала заманауи үлгіде дамуда. Әсіресе көгалдандыру жұмыстарына да үлкен көңіл бөлінсе, ағаштар отырғызылып, гүлдер егілуде. Қала әкімінің бастамасы негізінде қолға алынған бұл ауқымды жұмыстармен қатар Түркістанда қауіпсіз қалаға айналдыру мақсатында жыл соңына дейін нақты уақыт режимінде тәртіпті бақылауға мүмкіндік беретін 500 бейне камера орнатылмақ. Аймақта атқарылып жатқан осы және өзге де ауқымды жұмыстар барысын қала әкімі Рашид Аюпов арнамызға берген сұхбатында жан жақты баяндады. Қаз қауіпсіз қала жобасын осы облыс әкімі тапсырмасымен ауқымды жүргізіп жатырмыз. Бүгін күнде қаламыз тазалық жағынан және қауіпсіздік жағынан 16 секторға бөлінген. Осы 16 сектор бойынша ортасынан бастап жаңа полиция қызметкерлері бар, өзіміздің қызметтер бар, дамкомдар бар, солармен барлығымен бірге осы жұмысты атқарып жатырмыз. Одан бөлек өзіңіз білесіз, осы 1 тамыздан бастап Түркістан қаласында жасанды интеллектті қолдана отыра пайдаланатын камералар орнатылып жатыр. Қазір 30 камера толықтай істеп тұр. Ол жаңағы темір жол вокзалында адамдар көп жиналатын жерде, үлкен қиылыстарда және үлкен көшелердің бойларында, парктерде. Жалпы жылдың осы қазан айының ортасына дейін 500 камера қойылатын болады толығымен. Келесі жылы оны 5000-ға дейін жеткізсек деген жоспарымыз бар. Ол жерде жалғыз ғана жол ережесін бұзғандарды ғана емес, жалпы мусор тастаған, қоқыс тастаған немесе арнайы жолақтан емес басқа жерлерден өткен адамдарға барлық қылмыстық немесе әкімшілік жауапкершілікке тартылатын бүкіл заңбұзушылықтан бәрін бақылап отыратын болады. Оған қосымша жаңағы қауіпсіздік үшін білесіздер, қазір бүкіл көптеген қиылыстарда бағдаршамдар орнатылып жатыр. Арнайы жаяу жүргіншілерге бөлек және көліктерге бөлек. Жалпы осындай жұмыстар жүріп жатыр. Егер соның бәрін қамтамасыз ететін болсақ, кез келген турист немесе инвесторға біз айта аламыз, біздің қаламыз қауіпсіз, келіңіздер, жүріңіздер деп. Соңғы уақытта киелі Түркістан қаласына келуші қонақтар мен саяхатшылардың қатары күн санап артуда. Сондықтан да сырттан келген қонақтар мен жергілікті халықтың демалуы үшін ыңғайлы саялы бақтар мен аллеялардың қатарын көбейтіп, қаланы көріктендіру жұмыстары қарқын алған. Әсіресе көшелерді жарықтандыру, көлік қозғалысын реттеу мақсатында бағдаршамдар санын ұлғайту жұмыстары жүргізіліп, жолаушыларға барынша қолайлы жағдай жасау басты міндет болып отыр. Бұдан өзге Түркістан қаласының инфрақұрылым жүйелерін дамыту бойынша да ауқымды істер атқарылып келеді. Мәселен, бұған дейін шаһардағы ең басты қажеттіліктің бірі табиғи газбен қамту шаралары 3 кезеңге жоспарланса, атқарылған жұмыстардың 1-ші кезеңі бойынша 10000-нан астам абонентке көгілдір отын тартылған. Ал газдандырудың 2-ші және 3-ші кезеңдері бойынша 2020 жылға қарай Түркістан қаласын 100% табиғи газбен қамту жоспарлануда. Мәселен, дәл қазіргі таңда Бекзат мөлтек ауданындағы 3000-ға жуық абонентке көгілдір отын тарту жұмыстары аяқталып, қысымдау жұмыстары жүргізілуде. Газдандыру бойынша 1-ші желтоқсанға дейін 60-70% толық қамтамасыз етілетін болады газбен. Бірақ бұл жерде үлкен жұмыс, ол өзіміздің қаланың тұрғындары газ құбырына қосылу керек. Үйіндегі жылу жүйесін өзгерту керек. Және де арнайы газдың өзінің аппараты бар, білесіз, соны сатып алу керек. Жарықтандыру бойынша біз жылдың соңына дейін 14%-ға жеткіземіз. Бірақ келесі жылы осы алдымызда 3 жылдыққа арнайы жоспар қойып отырмыз. Ол 20, 21, 22 жылдарда толығыменен жаңа 845 шақырым көшеміз бар. Оның барлығына жарықтандырып, аяқ жол жасап, асфальт төсеп,
жерлерінде ағаш отырғызу. Бүгін күнде қаламызға жалпы 388 мың ағаш керек екен. Оның 188 мыңы бар қалады. Біздің тарапымыздан 148 мың ағаш отырғызылатын болады. Енді 30 мыңына жаңағы халықты үгіттеп, солар бір отбасы бір ағаш деген бағдарламамен өздерде қосылса деген үмітіміз бар. Кәсіпкерлер белсендік танытып жатыр осы жерде. Мыңға жуық кәсіпкеріміз бар қалада, оларға қосылатын болады және мемлекеттік мекемелер. Солардың барлығымен осы жылы және келесі жылдың басында сол ақпан айының ортасына дейін егетін болсақ, біз толық көгалдандыру жұмыстарын аяқтаймыз келесі жылы. Алдымызда 3 жылдықта жаңағы асфальтпен жолайық және жарықтандыруды 100%-ға жеткізсек деген жоспарымыз бар. Канализация мәселесіне келетін болсақ, қазір 28% құрап отыр, бірақ оны да 22-ші жылға дейін 100% қамтамасыз етсек деген жоспарымыз бар. Оған үкіметтің арнайы бағдарламасы бар, білесіз, сол бағдарлама бойынша да үлкен бізге қолдау көрсетіп отыр. Биыл Түркістан қаласы бойынша жалпы саны 74 көшеге орташа және күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Оның ішінде қаладағы маңызды делінген негізгі 4 көшенің құрылысы қарқын алса, кейбір орталық даңғыл бойларына аяқ жолдар салынып, ауқымды жұмыстар атқарылып отыр. Оған қоса облыс орталығында 62 ішкі көшелер жөндеуден өтуде. Жол саласынан өзге құрылыс бойынша да Түркістанда көптеген әлеуметтік, мәдени тарихи кешендер мен тұрғын үйлер сонымен бірге өзге де ғимараттар құрылысы қарқынды жүргізіліп жатқандығын ескерсек, олардың барлығы да әкімдіктің жіті бақылауында. Түркістан қаласы екі аумақта дамып жатыр. Біріншісі бұл әкімшілік орталық қалаға кіреберіс бөлігінде жаңа мөлтек аудан салынып жатыр. Онымен қоса мынау ескі мавзолейдің маңайында мәдени орталық салынып жатыр. Сол маңайларда мәдени орталықта бізде бұл жерде музейлер, шығыс моншасы, визит центр, сондай көптеген мәдени нысандар салынып жатса, ал әкімшілік орталықта облыстық әкімшіліктің ғимаратынан бастап көптеген әкімшілік нысандар, сонымен қатар білім ордалары, спорттық нысандар бой көтеріп жатыр. Жалпы құрылыстың басталуы биылғы жылдан басталған. Биылғы жылы біраз нысанды өткізу жоспарланып отыр. Оның ішінде шығыс моншасы бар, визит центрі бар, әкімшілік орталығы бар. Ал қалған құрылыстың негізгі бөліктері төл осы алдымыздағы жылы тапсырысқа беріледі деп отырмыз. Үй құрылысына келетін болсақ, қазіргі таңда біз 40 үй желтоқсан айларында көп қабатты 20 үй тапсыру көздеп отырмыз. Сонымен қатар жаңа мемлекеттік қызметкерлер осы Түркістанға облыс болғалы көшіп келіп жұмыс жасап жатқан мемлекеттік қызметкерлер үймен қамтамасыз етуге биыл осы 42 айында 6 үйдің құрылысы жоспарланып отыр. Ол жерде 336 пәтер биылғы жылы 1600 пәтер тапсырылады деп көзделуде. Қазіргі уақытта мердігерлердің кестеден қалып жатқаны жоқ. Негізінен кестенің алдына түсіп жұмыс жүргізіп жатырмыз. Биылғы өткізу керек нысандардың жаңағы облыстардың тартуларында жылдың аяғында болған нысандарды осы қараша айына дейін өткізіп беру сұралды, ол жұмыстар жүргізіліп жатыр. Ең басты жол азабын тартып келген бірқатар ел мекендердегі көшелерді орташа жөндеуден өткізу жұмыстары жақын аралықта аяқталуға жақын. Нәтижесінде жол жиектеріне аяқ жолдар мен суға шытқылар салынып, аталмыш көшелерге асфальттау жұмыстары жүргізілген. Ал мұндай ауқымды жұмыстың бәрі ел тәуелсіздігінен бастау алып, қажырлы еңбек пен тиімді саясаттың арқасында қол жеткен дүние. Абай Омаров, Ақжол Рахманқұлов, Айғақ қоғамдық телеарнасы.